Ассаламу алейкум, эфирде жаңалықтар қызметі. Студияда Еркебұлан Нұрпейісов, алдымен аңдатпа. Атырауда тұрғындар ойын алаңының салдыуына наразы. Оралда 33 жастағы тұрғын өзінің бүйрегін шетелде сатпақ болған. Атырауда тұрғындар ойын алаңының салынуына наразы. 100 аула жобасының аясында жүргізіліп жатырған құрылыс жұмыстарын дереу тоқтатуды сұрайды. Бұған дейін мердігер мекеме өкілдеріне қанша рет айтылғанымен ешқандай нәтиже жоқ. Тұрғындар құрылысқа неліктен қарсы болды? Әріптесім Нұрлыбек Бағыт мән-жайды біліп қайтты. Агородный шағын ауданда алан құрылысы басталғалы тұрғындардан маза кеткен. Жергілікті халық бір ауыздан нысанды басқа жерге көшіруді сұрайды. Бұған ойын алаңының үйге тым жақын орналасқан себеп тереземіздің түбінде балалардың шу ыңғайсыздық тудырады дейді жиналғандар. Әр ешкімнің пікірі мен рұқсатын сұрамастан құрылысты бастап кетіпті. Қарсымын бұған несіне. Себебі мен мына жерде тұрамын міне. Міне терезенің алдынан неше метр, 2 метр ме мына расстояниесі? Ол дейді шулайды ғой балдар. Мен жатқызбайды. Мына алдымызда бар. Ойын алаңы. Ол соған осы жердің барлық баласы келіп ойнап жүрді. Ал соған жетеді ғой соған. С нами никто не советовался, когда здесь были прорабы. Бізді ешкім естімейді. Біз осы жерде туып өстік. Әуелден бұл аумақ шулы. Оның үстіне бұл ойын алаңы салынса, жағдай тіптен қиындамақ. Бізге қазір тыныштық керек. Жұмысқа жауапты алматылық регалит мердігер мекемесі. Олар тек тапсырыс берушінің өтінішін ғана орындаймыз деп басына ала қашты. Ал әкімдіктегілердің айтуынша жоба бойынша бекітілген жер осы. Қос тарап та құжаттан аттап өте алмаймыз дейді. Құрылысты тоқтатып басқа жерге көшіру үшін халықтың бір ауыздан қарсылық пікірі қажет көрінеді. Әкімдік тарапынан басшы тарапынан айтып отқанымыз осы тұрғындар бір топ болып арыз жазсын. Біз қарсымыз деп. Сонда біз қарастырамыз. Қазіргі таңда бізге бекітілген жобаға сәйкес біз осы жерге орнату керекпіз. Сол себепті енді жұмыстар, тиісті жұмыстар атқарылуда. Қазіргі таңда Атырауда дәл осындай 76 үйді абаттандыру жұмыстары басталды. 2022 жылы жергілікті қазынадан 1 миллиард 37 миллион теңге бөлінді. Құрылыс жұмыстары ағымдағы жылдың соңына дейін аяқталады дейді жауаптылар. Нұрлыбек Бағыт, Айбек Байзақ, ТДК42 Атыраудан. Маңғыстаудағы Жаңаөзенде 32 жастағы Бибі Қуанова жүктіліктің 7-ші айында ауруханаға түсіп, екпе салған соң жағдайы нашарлап көз жұмды. Осылай деген марқұмның туыстары келіншектің өліміне ақхалаттыларды кінәлайды. Қызынан айырылған ана марқұм Бибі ауруханаға түспес бұрын дәрігерлер жатыр мойнына ашық тұрғандықтан тіккенін айтып отыр. Содан соң келіншектің дене қызуы көтеріліп, қалтырап, тоңа бастаған дейді. Қайғыдан қара жамылған отбасы жауапсыздық танытқандармен сотта кездесетінін айтты. Анаргүл Қуанова аялап өсірген қызын жер қойнына тапыстап қайғыдан қара жамылып отыр. Оның айтуынша сапсау жүрген қызы дәрігерлердің салғырттығынан қайтыс болған. Әу баста жатыр мойны ашық тұр деп дәрігерлер акушерлік пессария қоюға кеңес берген. Артынша оны Жаңаөзен қалалық ауруханасының дәрігері алып тастап тіккенін айтады. Бибінің анасының айтуынша салғырттық осы тұста кеткен. Ол сразу тек пісайды, больницаға жатқызады. Соғын алады, соғын тігеді. Алғаннан кейін сразу лечение жасамай қызарған жерді. Мына іріңді көрмейсің бе? Еще қандай болып тұр ірің? Бұны мен көргенде дабыл қағатын едім, мен көргенде. 17 шілде күні Бибі жұмыста отырғанда аяқ астынан дене қызуы көтеріліп, қалтырап тоңып жатқанын айтып, анасына хабарласқан. Содан соң жедел жәрдеммен қалалық ауруханаға барды. Анасының айтуынша сол мезетте ақ халаттылар науқасқа дұрыс көңіл бөлмей, көп уақыт жоғалтқан. Дауласып жүріп, палатаға кіргізген соң бір екпе салған. Содан кейін қызымның жағдайы нашарлап құса берді дейді Анаргүл Қуанова. Санитарқа мен медсестрасы желпілдетіп тұр. Былай қасында ешқандай врач жоқ. Кірдімде қызым түрін көріп шошып кеттім. Бет аузы қызғыннан ажық болып кеткен, үлпілдеп кеткен қызарып, мама мынаны салғанда мен көтере алмай жатырмын. Ал деп айтшы деді ғой. Мыналар тыққылап жатыр тыңдамай. Алсаң жақсы боласың деп. Сол неде болса, сол уколдан кетті ол қыз деген. Дәрігерлер Бибінің қайтыс болған туыстарына 18 шілде күні таңғы 3-те хабарлаған. Алайда қызымды қай мәйітханаға жібергенін ешкім айтпады. Мүрдесін іздеп жүріп әрең таптық дейді анасы. Ал облыстық денсаулық сақтау басқармасында Бибі Қуанованың жағдайы нашарлағанда санавиация мен Ақтаудан білікті мамандарды жібердік деп отыр. Операцияның үстінде өмірлік көрсеткіштері құрт төмендеп кеткеннен тағы да шаралар
дәрігерлер, реаниматолог дәрігерлер жаңағындай өздерінің шараларын қолданады, бірақ та ешқандай нәтиже бермейді. Бүгінгі таңда дәрігерлер жұмыста жаңағы тексеріс жүргізіп жатыр. Түгел жаңағы маршрут пациента дейміз ғой, поликлиникасы бар, больницасы бар, скорый помощь түгел тексеріледі. Содан кейін бізге жаңағы нені береді, қорытындысын береді. Сонымен қатар денсаулық сақтау министрлігінің да бұйрығымен тәуелсіз сарапшылармен бірге тексеріс жүргізіледі. 32 жасында бақилық болған жас келіншектің артында үш бірдей қызы қалды. Бір тәулікке жетпей, үш баланы анасынан айырған дәрігерлер тиісті жазасын алу керек дейді. Қайғыдан қан жұтып отырған марқұм бибінің анасы. Сол себепті құзырлы органдарға арызданды. Ал денсаулық сақтау басқармасы бұл жағдайға қатысты комиссия құрылып, тексеру жүріп жатқанын хабарлады. Жасұлан Мұхаммедғали, Нұрдәулет, арнайы ТДК 42 үшін, Маңғыстау облысынан. Ақтау қаласы мен Мұнайлы ауданында ереже бұзған көлік жүргізушілеріне 22 миллион теңгеге жуық айыппұл салынды. Әкімшілік полиция басқармасының мәліметінше 10 миллион 568 мың теңге мемлекет пайдасына өндірілген. Маңғыстау облысында сергек бақылау жүйесі 1 шілдеде іске қосылған еді. 148 бейнекамера 18 шілдеге дейін тестілеу режимінде жұмыс істеді. Қазір барлығы жолдағы заңбұзушылықтарды жедел тіркеп жатыр. Мәлімет бірден процессингтік орталыққа келіп түседі. Ол жерде әр бейне жазба 30 күн сақталады. 108-і Ақтау қаласы бойынша, 40 Мұнайлы ауданы бойынша. 8 күн ішінде сергек арқылы 2171 құқық бұзушылық дерегі анықталып, олар ішінде 21 миллион 971 мың теңге айыппұл салынған, 10 миллион 568 мың теңге өндірілді. Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 811 бабының 1 бөлігіне сай 7 тәуліктің ішіне салынған айыппұлдың 50% төлеуге мүмкіндіктер қарастырылған. Оралда 33 жастағы тұрғын өзінің бүйрегін шетелге сатпақ болған. Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті мәліметкендей, ол отаны Кения Республикасында жасату бойынша мәміле жасасқан. 30 шілде күні Қазақстан Республикасы ішкі істер министрлігінің ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес департаментінің үйлестіруімен Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасы, көліктегі ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасы қызметкерлерімен бірлесіп, адам органын сатып әрекетін тоқтатты. Анықталғандай 1990 жылға есімді азамат Орал қаласының тұрғыны, отбасылы, вақтылы қатыспен жұмыс істейді. Ақшаның жетіспеушілігінен осындай қадамға бармақ болған. Ол мамыр айында халықаралық интернет-сайтта ақшалай сыйақы үшін трансплантацияға арналған бүйрек органын сату туралы хабарландыру жариялаған. Оған Telegram канал арқылы сайттың қызметкерлері байланысқа шығып, ортақ мәмілеге келу құны 20 мың доллар тұратын отаны Кения Республикасында жасауға келіскен. Қазіргі уақытта Қазақстан Республикасы қылмыстық кодекстің 116 бабының 1-ші бөлігіне сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдар жүргізілуде. Айта кету керек, Қазақстанда органдар сатуға тыйым салынады және трансплантациялау жасаудың жалғыз жолы оның туысының өтеусіз қайырымдылығы немесе қайтыс болған адамның туыстарының келісімімен органдарды беруге болады. Жалпы ел аумағында бүйрек трансплантациясын қажет ететін 3699 адам есепте тұрса, оның 153-і облыс тұрғыны екен. Өкінішке орай, дәрігерлер жылдан жылға дертіден деп ағза ауыстыруды талап ететіндер қатары кемімей отырғанын айтады. Оның ішінде 150 бүйрек күтіп отыр, және 3 адам жүрек күтіп отыр. Туматолостан алуға бар, то есть ол тек қана бүйректі, сосын барып бауыр. Жүрек ол жолы тек қана посмертный донордан кетеді. Екі ай бойы 30 жастағы тұрғын медициналық орталықтарда тапсырған талдау нәтижелерін Telegram арқылы жіберіп отырған. Сайт қызметкерлері оған жол жүру электронды виза үшін 250 ақш доллары көлемінде ақша жіберген. 30 шілде күні полиция қызметкерлері аталған азаматты Алматы қаласындағы әуежайдың ұшу аймағынан ұстады. Айнұр Төлеуғалиқызы, Виктор Прутков, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Оралдағы жылы аялдамалар 3 жыл мерзімге кәсіпкерлік субъектілеріне жалға беріле бастады. Кәсіпкерлерге аялдаманы күтіп ұстау міндеттеледі. Бизнестің түріне қарай түнгі мезгілде тұрғындардың аялдамаға аялдау уақыты шектелетін көрінеді. Арна тілшісі Айым Сүлейменова тақырыпты толықтырсын. Облыс орталығында жылы аялдамалар орнату 2021 жылы басталды. Бүгінде саны 4 бірлікті құрайды. Тұрғындардың қолайсыз ауа райы кезінде жылы жерде аялдау үшін жағдай жасалған еді. Енді мұндай нысандарды күтіп ұстау мақсатында кәсіпкерлік субъектілеріне 3 жыл мерзімге жалға берілмек. Қазір күтіп ұстау оған жалпы бір кісі бекітілген ешкім жоқ. Сол үшін күйін ашылып қалады, светіл қосылып қалады, кондер қосылмай қалады. Сол мақсатта күтіп ұстайтын кісі деген күнделікті таңертең келеді, ашады. Кондерін қосады, светтерін қосады.
кісілерге кіріп отырады ішіне жыл уақытында кондер астында қыс уақытында жылының астында кіріп отыру үшін ыңғайлы жағдай жасау үшін таяуда жылы аялдамалардың бірін жөндеуге жабуға тура келген. Кейде қала тұрғындары өздеріне арналып жасалған нысандарды күтіп ұстауға келгенде салғырттық танытатын көрінеді. Мамандар кемшіліктерді қалыпқа келтірумен әлек. Бүгінде терезесін сындырып кеткен есігінің сол үшін біз деген құланып тұрды. Сол үшін біз тілтеп несе қойды, ескісілер ашып қалғанда сүрін құлап қалмасын деп. Жөндеуге байланысты бір екі күнге жауып қойды. Кәсіпкерлік субъектісі жылы аялдамалардың үштен бір бөлігіне иелік ететін болады. Мұндағы оларға қойылатын басты талап мұндағы тазалықты сақтауы керек. Көріп тұрғаныңыздай қазір жылы аялдамалардың есігі ашық тұр. Алдағы уақытта кәсіпкердің жұмысына қатысты мұнда шектеу қойылуы мүмкін. Облыста жылы нысандар Жигули, теміржол вокзалы, Еуразия және Өлкетану музейі аялдамасында орнатылған. Бүгінде үшеуінде конкурстық рәсім арқылы жауапты тұлғалар анықталды. Сала өкілдерінің айтуынша, алдағы уақытта жылы аялдамалардың санын арттыру жоспары жоқ. Айым Сүлменова, Алек Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Биыл Орал қаласының автобус паркіне 50 жаңа автобус қосылады. Заманауи құралдармен жабдықталған сыйымдылығы үлкен автобустар 30 жыл бойы қолданыста болған көліктерді алмастырады. Басты мақсат жолаушылар тасымалын сапалы жүргізіп, қозғалыс жиілігін азайту. Көліктер 2-ші, 5-ші, 33 және 39-ші маршруттарға беріледі. Қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінде айтылғандай, бір автобустың құны орта есеппен 36 миллион теңгені құрайды. Жолаушылар, тасымалдаушылар көлікті өз есебінен сатып алған. Орал қаласында автобус парктан жаңартуға 50 автобус алу жоспарланды. Қазақстанда бас дилижанс жауапкерлігі шектеулі серіктестігі 7 автобусын алып келіп, уже қосты маршрутқа деген. Ол 33-39-ға кіргізді 7 автобусын. Оралдағы Зашаған кентіне 30 жаңа қоқыс жәшігі қойылды. Бұл туралы кент әкімдігінің мамандары мәлімдеді. Алайда бұл толықтай кентті қамтамасыз етпейді дейді жауаптылар. Сондықтан жылдың соңына дейін тағы қосымша алаңдар мен қоқыс контейнерлері пайда болады екен. Тазалық төрден басталады. Қала аумағы күн санап кеңейіп тұрғындар саны артуда. Сәйкесінше тұрмыстан шығатын қалдықтар еселеп көбейіп отыр. Бір ғана мысал, Зачаганск кентінде бір жылда кем дегенде көп қабатты 2-3 үй мемлекеттік бағдарлама арқылы пайдалануға беріледі. Оған қоса қоқыс алаңдары ескі және контейнерлер талапқа сай келмейді. Күн санап қалқартып келе жатқан аумаққа жаңа 30 қоқыс контейнер орнатылған. Жаңадан 30 қоқыс алаңы орнатылды. 30 қоқыс алаңы тұрғындардың өтініштері мен қажеттіліктерге сәйкес орнатылған болатын. Бұл мобильді жабық қоқыс алаңдары қоқыстардың шашылмауына, сосын қоқыс алаңдарының бір орыннан екінші орынға ауыстыруға өте ыңғайлы. 2021 жылы 19 қоқыс жәшігі, 2022 жылы 16 қоқыс жәшігі, 2023 жылдың басынан бастап өкінішке орай 9 қоқыс жәшігі өртеліп кеткен болатын. Сонымен қатар тұрғындардан қоқыс алаңдарының жанына үлкен габаритті қоқыстарды, атап айтатын болсақ, ағаштарды, жиһаздарды тастамауын сұралады. Зачаганскіде барлығы 98 қоқыс алаңында 440 жәшік бар. Осылайша облыс орталығында ғана емес, қала маңындағы ауылдық округтерде қоқыс алаңдарының болмау мәселесі шешілетін болады. Қазіргі уақытта шаһарда 400 алаңда 2000-нан аса қоқыс жәшігі орнатылған. Күн сайын контейнерлерден полигонға 2 ауысымда 300 тоннаға дейін тұрмыстық қалдықтар тасылады. Ну я говорю, что вот это творится? Қоқыс көп, тасып үлгермей ме, білмей. Тау-тау болып үйліп жатады. Бұл өте лас және денсаулыққа зиян ғой. Жоспар бойынша шаһарда жыл соңына дейін 50 қоқыс алаңында 500-ге жуық жаңа контейнер қойылады деп отыр. Айнұр Төлеуғалиқызы, Виктор Прутков, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Жуырда Орал қаласы аумағында үш жерде демалыс аймағын абаттандыру басталды. Зашаған кентіндегі Орал-Саратов тасжолының бойында жалпы аумағы 5,3 гектар болатын тынымбақтың құрылысы жүргізіліп жатыр. Құрылыс жұмыстары қарқын алған тұрғындар игілігіне шамамен осы жылдың аяғы немесе жаңа жылда беріледі деп жоспарлануда. Жуырда қала әкімі Мержан Сатхановтың әлеуметтік желідегі парақшасында облыс орталығының аумағында үш жерде демалыс аймағын абаттандыру басталатыны туралы мәлімделген еді. Соның бірі осы Зашаған кентіндегі Орал-Саратов тасжолының бойындағы жалпы аумағы 5-3 гектар болатын скердің құрылысы. Бұл жер осы кезеңге дейін топырағы бұрқыраған бос жатқан аумақ еді. Енді көп ұзамай сәулеті келіскен тұрғындар тынығатын жайлы тынымбаққа айналмақ. Құрылыс қарқынды, оған жауапты мердігер мекеме 15 адамды жұмыспен қамтып, бұл аумақты көркейтуге бар күшін салатынын айтады. Жоба бойынша бізде жалпы көлемі 5 гектарға жуық жер абаттандырылады. Участок абаттандыру жұмыстары жүргізіледі. Бұнда
балалар ойын алаңдары қарастырылған, жарықтандыру қарастырылған, қоршауы болады. Әзірге тынба алаңның құрылыс жұмысына дайындық басталған. Тракторлар жерді тексеу шараларын орындауда. Мұнда жүгіру жолағы, балаларға арналған алаңдар, воркаут аймақтары, модульді әткеншектер орнатылады. Демалыс аймағы қоршалып, толықтай жарықтандырылады. Нысанды абаттандыру кезінде аумақты көгалдандыру, ағаш отырғызуға баса назар аударылмақ. Қолымызда техникамыз бар, автогрейдеріміз бар. Если бүгін сайтта енді не түсет, каток түсет для уплотнения грунта, если они уже келеверет. Енді біздің не бұзар график, график жұмысымыз, әзір соңынан қалыспай келеп келеді. Жұмыстар халық қатысатын бюджет жобасы арқылы қолға алынуда. Шахар басшысы Мержан Мұнайдарұлы атап өткендей, мұндай демалыс аймақтары әр қала тұрғынына қол жетімді болуы қажет. Сонымен қатар қазіргі таңда Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан университеті Арбаты және 44-ші мектеп маңындағы аллеяны абаттандыру жүргізіліп жатыр. Айнұр Төлеуғалиқызы, Виктор Прутков, Александр Грабарев, ТДК ақыркек телеарнасы. Қазақстанда медиация қарқын алып келе жатыр. Осыған орай Қазақстан Республикасындағы медиацияның дамуы атты конференция өтті. Конференция барысында дауларды реттеудің баламалы жаңа түрі болып саналатын медиация туралы жан-жақты ақпарат берілді. Бейтараптың қатысуымен дауларды шешудің тәсілі азаматтық, еңбек, отбасылық және басқа да құқықтық қатынастар бойынша дауларда сондай-ақ ауырлығы шағын және орта қылмыстық істерде қолданылады. Қазіргі таңда қандайда бір даулы мәселе туындаған жағдайда халық сот төрелігі институтына жүгіне алады. Дегенмен дауласушы тараптарды сот процесіне жеткізбей, алдын ала өзара татуластырушы, бітімге келтіруші бейтарап медиаторлардың төрағалығымен мәселелерді шешу бүгінгі күннің талабына айналды. Батыс Қазақстан облысының 12 ауданында медиацияның 63 кабинеті жұмыс істесе, Орал қаласында 13 медиация кабинеті қызмет атқарады. Сарапшылар медиаторларға қылмыстық істер бойынша жиі жүгінетінін атап өтті. Басты мәселелердің бірі ажырасу. К нам обращаются граждане. Медиация соцпроцестермен салыстырғанда уақыт және қаражат үнемдеу тұрғысынан тиімді жол деуге болады. Мысалы, дауды шешуге медиаторға не бәрі 30 күн мерзім беріледі. Қажет болған жағдайда бұл уақыт қосымша ұзартылуы да мүмкін, бірақ 60 күннен аспайды. Ал кейбір соцпроцестері сотқа қатысушылардың келмеуіне тағы да басқа себептерге байланысты бірнеше айға, тіпті жылдар бойы созылып жатады. Медиаторлардың жасайтын мәмілесі екі тараптың да ортақ келісімге келуіне негізделген. Бұл ретте дауласушы тараптардың алдағы уақытта бір-біріне наразы емес, жылы қатынаста болуы жиі кездеседі. Осы тұрғыдан алғанда медиация институтының қоғамдық қатынастардың жақсаруына оң ықпалы аз емес. Өкінішке орай бұл саладағы жұмыс барлық жерде дұрыс жүргізілмейді. Облыстың екі ауданында, Байтерек және Жанғала аудандарында медиация кабинеттері мен татуласу орталықтары жабылған. Қазіргі таңда әлемде даулардың 30-40% медиация рәсімінен өтсе, оның 85%-ға жуығы оң нәтиже көрсеткен. Медиация қызметінің тағы бір гуманды тұсына келсек, сот процесі нәтижесінде соттың шешімі шығып, ол міндетті орындалуға жатады. Бұл екі тараптың алдағы уақытта өзара наразы болып қала беруіне жол ашуы ықтимал. Сондай-ақ халықтың медиация институтына сенімін қалыптастыру мақсатында медиаторлардың көмегімен шешілген оң мысалдарды кең көлемде тарату және ақпараттандыру жұмыстарын мейлінше күшейткен жөн деп қорытындылады жиында сөз алған Батыс Қазақстан облысы медиаторлар одағының төрағасы Алуа Ракишева. Айдана Каримова, Нұрлан Кунаш, Асылбек Абекенов, ТДК, ТДК телеарнасы. Орал қаласының тұрғыны 1 миллион теңге ұтыстың иесі атанды. Жеңімпаз алуан түске боялған жаз акциясы аясында анықталған. Еске салсақ, City Center сауда ойын-сауық орталығы 5-ші маусымда серіктес дүкендермен бірлесіп ұтыс ойынын бастаған болатын. Алуан түске боялған жаз акциясының басты шарты қатысушылар City Center сауда ойын-сауық орталығының серіктес дүкендерінен бағасы 10 000 теңгеден жоғары тауар сатып алып, түбіртекті акция ұйымдастырушыларына тапсыруы тиіс. Мұндай шартты жүздеген қала тұрғыны орындаған. Мәселен, кезекті ұтыс ойынында алдымен қатысушылар арасында Синема парк, кинотеатр мен Социал парк отбасылық демалыс орнына билеттер ойнатылды. Сети центр выигрышка катса, торт кинега, торт бьет от Увалдом. Побывайте, обязательно смотрите идеи. А я кем от Увалдом? Итак, Флодан. Победителем становится... Ал акцияның басты ақшалай жүлдесіне 1 миллион теңге тігілген. Ашық аспан астында ұйымдастырылған ұтыс ойынында ине шаншар орын болмады. Қатысушылардың барлығы миллионнан үмітті, бірақ жеңімпаз біреу ғана. Қомақты қаржы қала тұрғыны Эльмира Утешоваға бұйырды. Сауда орталығына тұрақты келуші бұл ұтыста миллион теңгенің иесі атанамын деп күтпепті. Эльмира становится обладателем первого приза в 1 миллион теңге!
розыгрышка қатысып, мына универмаг сити центрдан постоянно товар аламыз, киім аламыз. Сол последний раз осы бір сумка алып, қымбат сумка, содан ұтысты болып атырмын. Мен рахмет айтым келеді, на ұйымдастырушыларға көп-көп рахметімді айтам. Алуан түске боялған жазы акциясын ұйымдастырушылар ақшалай 30-42-ке дейін жалғасатынын айтады. 4 сентября у нас пройдет еще... Куркиектің 4-ті күні акцияның қортынды 30-ы ойнатылады. 30-қа жалпы ғыны 2 миллион тенге тігіледі. Бір адамға 1 миллион, және 2 адамға 500 мың тенгеден 30 жүлдесі ойнатылады. Қала тұрғындарын сити центр орталығынан сауда жасауды жалғастыра беруге шақырамыз. Кім біледі, алдағы ойында ақшалай жүлденің иесі сіз боп қаларсыз. Оралдықтардың тағы 1 миллион тенге қанжығалауына бір ай уақыт бар. Айым Сілменова, Олег Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Осы сәтке дейін келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерде немесе tdk42.kz сайтынан біле аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан. Коке Кейзет. 170 мың тенгеге дейін қолма-қол ақшамен, 170 тенгеге 30 күнге дейін шағын несие рәсімдеңіз. Мекен жайы бойынша Құрманғазы көшесі 167, Құрманғазы көшесі 80, солтүстік шығыс 47-2, Жәңгірхан көшесі 18-2,